Армысыздар, құрметті көрермен қауым, биылғы Қазақтың рухани Гиппократы болған Абайдың 175 жылдығына байланысты хакімнің артына қалдырған 45 қара сөзін талдауды, бүгінгі заманмен үйлестіріп талдауды өзімізге негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Бүгінгі талданбақ сөз 34-ші қара сөз. Студияға келіп отқан азаматтармен таныстырып өтейін. Менің әріптесім, тарих порталының қызметкері, белгілі қаламгер Есболын Рахмет. Екінші мейманымыз Евразия ұлттық университетінің докторанты, жас абайтанушы Ақниет Озат. Енді келгендеріңізге көп-көп рахмет. Дәстүр бойынша мен кішкентай цитат оқиым, ары қарай өз ойымызды айтатын боламыз. 34-ші қара сөз қалай болғанда метафизикалық циклді былай қарап отырсақ, өлім мәселесі қозғалады. Адам болмыстағы сұрақтарға ептеп жауап іздейді. Алла мен адам арасындағы қатынастарды барлау жасайтынын көреміз. Сондықтан оңай болмайтын секілді қалай болғанда да. Әуелі мархабат оқиық. Жұрттың бәрі біледі өлетұғынын және өлім үнемі қартайып келмейтұғынын, бір алғанды қате жібермейтұғынын. Қазақ осығанда амал жоқ, нанады, анық өз ойына ақылына тексіріп нанбайды. Және хәммені жаратқан құдай бар, ақиретте сұрау олады, жамандыққа жазғырады, жақсылықты жарылғайды, жазғыру да, жарылғау да пенде үсіне ұқсамайды. Бегірек есепсіз қинау да бар, бегірек есепсіз жетістіру де бар деп бәріне сендік дейді. Жоқ, онысына мен сенбеймін. Олар сендім десе де анық сенген кісіге уайым ойлап не керек, осы екеуіне лайықты жақсылықты өздері іздеп таба береді. Егер де осы екеуіне бұлдыр сеніп отырса, енді неге сендіре аламыз? Оны қайтып түзете аламыз. Олар да мұсылман деп қалайша иманы бар ғой дейміз дейді. Осы жерден де тағы да ахирет мәселе, өлім мәселесі. Енді ол өлім қалай болғанда да талай мықтылардың маңдайын уқалатқан ауыр сұрақ қой бұл өлім. Талай данышпандар бұл сұраққа жауап іздеген. Енді әлемнің біз мына Конфуцийдің айтатын сөзі бар ғой, біздің көз көрді деп айтқан дүниенің үштен екісі әлі көздің артында деген секілді. Біздің білетініміз мен білмейтініміз өте көп, ол айдан анық нәрсе. Бірақ осы өлімге келген кезде өлімдегі осы жеке өз сұрақтарын іздеген Раймонд Маудиді білесіздер, 38 жыл американың психологы, өлімді зерттеген, өмір бақи сол өлім алдындағы сәттегі адамдардан жекелей анкеталық сұрақтар жүргізген, социологиялық сұрақтар жүргізген, соның негізінде ол жаңағы өлімнен кейінгі өмір деген кітап жазып шыққан. Бірақ ең қызық жері осы Раймонд Маудидің осы кітабын оқығаннан кейін суицид мәселесі болған екен, адам өз өзіне қол жұмсау мәселесін жеделдеткен жағдаяттар болған екен. Көбінде оны жасөспірімдер, бірақ шындап келгенде мен бұл кітапты оқығанда да өлімді өте алға шығарады, алғашқы планға шығарады. Бұл өмір деген түрмеден құтқаратын жалғыз ақ нәрсе болса, ол өлім деген өлімді бір қош көрсетіп сондай қылып жазатын кітап. Сондықтан айтып отырмын, екінші сенде ислам әлемінің ең бір алыптар, исламдағы ең бір алыптардың ең бір соқталысының бір ғазали ғой, соның Сахарат Мәуіт деген кітап, өлім алдындағы сәт деген кітаптар бар осы жердегі. Бұл мені өлімге байланысты болғандықтан сол тақырыпқа Абайдың да ат байлағандығын біз көріп отырмыз қалай болғанда да. Енді осы жерде мен мынау уақытымыз болғандықтан бір дүниені айта кеткім келеді. Өлім деген мәселе, бағана айттық, біз Абайдың өлеңдерінде қосамжа дерек ретінде қарастыруымыз керек деп. Себебі өлең жазғанда Абай бір бөлек, қара сөз жазғанда бір бөлек емес, Абайдың ойлау призмасы бірақ адамдыкі ғой енді. Сонда мына Абайда Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыз қол емес, өзге ынталы жүрек шын кеңіл, өзге сықаққа қол емес деген секілді. Мына үңгірде күрей деген бір тәмсілдегі, мына Абайда жалпы мына үңгір мәселесі ол символикалық ұғым деп есептедім мен сондағы. Сондағы енді білесіз ғой, бір адамның қамалып қалып, жалынып, ең соңында жаңа үңгірден шыққан кезде ең бір жақсы сөзін айтып шығатындығы. Сондағы меніңше сол үңгір қабір деген мәселе деп өзім ұқтым, қабірдің шаруасы деп. Өйткені енді айту символикалық тұрғыда қабірдің мәселесі, бірақ адамды құтқаратын болса тек шын көңіл деп. Сондықтан Абайда жаңағы мына имани гүл ұғымы бар ғой, өздеріңіз білесіз, адамды Алланы және әділетті сүю осы. Сонда үш жолдасын қабірден әрі өткен дейді. Осы қабірден кейінгі де араша болар дүниең, осы үшеуі ғана, үшеуін ғана тиянақ қыласың деген ұғымды көреміз біз. Сонда мына адамның
өлүмдүк маселесине сендим, одан кийинки өлүмдөн кийинки белгилүү бир энди эфирлик өлчөмдөр го, аны биз анык айта албайбыз, бирок соган сендик деп аткан калктын сенимине күмөн келтирип аткан абайды көрүп отурмуз. Алар чындап келгенде сенбейди дейт. Сенсе булар болмас эт дейт. Ягъни бир имандагы шарттар маселеси. Бул жерде мен миниз маселесине негылгым келип тур, токталгым келип тур. Бул жерде бийтеди Босуганда амал жок нанады дейт. Амал жок нанады. Үткөнү көзүмөн көрүп отуруп адамдын өлүп жатканын, узак жасамайтынын, сүйтүп барып амал жоктуктан нанат дейт. Бул амал жок нануу деген мен жагы билип нануу, сенип нануу эки бөлөк дүйнө. Мисалы, сиз эгер бул жерде де нануудун эки түрү бар го, өлүмдөн кийинки өмүрдүн барлыгына нануу менен өлүмдөн кийинки өмүрдүн жоктугуна нануу. Экеуі де бір нәрсе. Бірақ екеуіне де нанған адам мұны өмірде қандай әрекет жасау керек? Бұл бір үлкен сұрақ. Бұл жерде қазақтың мінезін айтып отыр. Осыған жаңағы өлімнің бәрекеніне амал жоқтанады. Ол амал жоқтануы деген қалай болады? Мысалы, сіздің бір нәрсеге айдап салады іске. Сол іске амал жоқтықтан көнесіз де сол істі істеп жүре бересіз. Одан бір нәтиже де шығармайсыз, және істемей де қалмайсыз. Істейсіз, амалдың жоқтығынан ғана істейсіз. Сөйтіп жүресіз. Бұл жерде қазақтың өмірді қалай сүретінін айтып отыр. Өмірді амал жоқтықтан сүреді. Әйтеу өмірге келіп қалдық қой дейді да, өлімге дейінгі нүктеге дейін әйтеу тірі хайуанның ғана қылығын өткізіп, сөйтіп өмір өткізе салады. Деп соған қарата айтып отыр деп қараймын бұл жерде. Сондықтан бұл жерде жаңағы енді ақиреттің барына сенген адам әрине ақиреттің барына ислам бойынша сенсе, дін ислам бойынша сенсе, онда ол жаңағы бес парызын өтіп, иманын жасап, ол жерде де енді иманның қалай сенуі, қайтып сену, ол туралы да абай көп тоқталады. Ол енді басқа қара сөздерінің жүгі ғой. Ал жаңағы егер ақиреттің жоқ екеніне сенсеңіз, онда қалай болмақ? Атеист мысалы, атеист адам. Бір әдетте дін өкілдерінің көзқарасынша, атеист деген ол біткен адам. Ол құдайсыз адам, дінсіз адам, ол шайтанның досы. Ал сол атеистің өзінен қоғамға келіп жатқан зиянды көп көрмейміз мысалы. Ол неге десеңіз, бұл жерде адамның әуелі жасынан көрген тәрбиесі бар, өмірлік принциптері бар, өмірлік ұстанымдар бар. Соған сай адамның жаңағы біреуге мейірім жасауы мен біреуге қастандық жасауы, жамандық жасауы анықталады. Яғни біреуге мейірім жасағыш, біреуге жақсылық жасағыш адам, ол атеист болса да, ол мына өмірдің шекті екенін біледі. Өмірдің аяқталатынын біледі. Яғни осы өмірді соған сай сүру керек. Яғни бұл бір ақ рет беріледі. Ол өмірді түрмеде өткізбеу керек қой енді. Ол өмірді бақытсыз етпеу керек. Сол өмірдің өзін жұмаққа айналдыру керек. Ол жұмақ дегеніміз не? Жұмақ дегеніміз сыртқы тәннің ләззаты, нәпсінің тоюы ма? Жұмақ дегеніміз адамның ішкі жанының тоюы. Ол қалай десеңіз, адам кез келген жағдайда сыртқы нәпсінің тоюынан, сыртқы жағы нәпсінің билеуіне ерік беруі адамның кез келген бір сәтте психологиялық құлауын алып келеді. Психологиялық құлау катарсистен басталады. Катарсиске алып келеді. Яғни жағы Достоевскийде бұл көп кездеседі, өзінің істеген ісіне, жағы өмірге бір немен келеді. Өзін өз жеп, іштен тозып, осы нәрсе іштен тозған адам жағыны жол табалса, ол арлы арқылы таза адамға айналуы мүмкін. Ал жол табалмаса, ол жоқ болып кетеді. Сондықтан осының барлығында әуелі адам өмірге келген кезде шәкәрім айтады ғой, келдім қайдан, нетсем пайдам, өлгеннен соң не болам. Осы үш сұраққа жауап беріп, өмірдің басында жауап бере білу керек адам.
Ömürdün bası degenimiz kay kezin? Ömürdün bası adamın es bile bastağın 12-13 jasından bir 20-25 jasına deyin aralık çıkar deyip oylayım özüm. Tüsünügümde. Osı aralıkta adam ömürlük ustanımın tüsünüp aldağı jolun en soñğı nüktege deyin nemen aynalısıp ötpökşi? Neni kabıl alınmakşı? Osını anıktap alu şart sekildi. Sonda barıp adamın kalgan ömürü ol kanday dinge sensin, kanday ustanımdı ustansın, mağınalı bolmak. Бәрекелді. Жақсы. Енді ойымша бұл 34-ші қара сөз. Жаңа өздеріңізде есағы жақсы айтып өтті. Бұл діни теологиялық контексте қаралатын өлең. Жалпы өлім мәселесіне көптеген жалпы ықылым заманнан бері антик философтардан бері батыс ойшылдары, ислам дүниесі әрқашан өзінше жауап берген. Бірақ өткен бұл өте бір орталық тақырып. Адам осы Homo sapiens адамзатта. Енді бір қызығы біз қарайтын болсақ Абайдың өлімге байланысты түсінігі, қазақтың да жалпы түсінігі осы исламдық контексте қаралады. Абай бұларда өлімге исламдық ой негізінде қарап отыр. Бірақ біз мына жерде адамдық факторларды қарауымыз керек. Жалпы Абайдың өлеңдерін біз мұқият өлеңдеріне қарастырдық қарайтын болсақ, 40-тан кейінгі өлеңдерінде бір өзгерістер бар Абайдың. Жылдық оғанда жылдық нелер қарау керек. Мысалы, мына қара сөзге қарайтын болсақ, Абайдың мына діни сәл не бар? Қаттылық бар екенін байқаймыз. Ол жаңағы бұл мұсылман деп айта аламыз ба? Бұл не ма? Бұл кішкене агрессия бар. Бір қызығы бір Абайдың осы 1898 жылғы лай суға қойып біз май өткенде, немесе күні ойымда бірақтан өлеңдерін қарайтын болсақ, бір жұмсарған байқалады. Жалпы Абайдың өмір баянында да бар, мысалы Тұрағұл айтады, әкеміңіз, тәтеміздің мінезі өте қатты еді дейді. Бірақ соңына қарай жұмсара бастады дейді, оны өзі іздеп тапты дейді. Бір қарайтын болсақ, бұларда қара сөзде бір жазылдың өзінде бір не бар, кек бар, ашу бар. Не болса болады ғой, бәрі адам шығармасы. Сонда біз бұларда бұл өлеңді қарағанның өзінде Абайдың мына өсу, ақыл ойының өсуінің несінде қарауымыз керек деп ойлаймын. Енді біз жаңа жоғарыда айтып өттік, бұл шәкәрімнің мұсылмандық шартында да айтылады. Бұл жаңа ахирет пен фәни мәселесі. Абайдың өлімді көп айтатын, өлім бар да құрлық жоқ дейді. Немесе бұл бақи тұрмас фәнидің мінін көрмейді дейді. Бақи фәни мәселелеріне тікелей қатысты. Енді бұл нәрсені қарау керек. Бұларда Абайдың жалпы қазақтың да үлкен бір түсінігі, обал түсінігі. Ол обал түсінігінің артында кезген нәрсенің жауабы беріледі деген нәрсе бар. Мысалы сіз бір кезген қиянат жасасаңыз да ол көрінбей қалмайды. Артында сұрауы бар. Деген бұл жалпы қоғамдық социалдық әлеуметтегі тәртіпті сақтау үшін өте керек түсінік шын мәнісінде. Қазірге дейін де керек. Кезген нәрсе жауапсыз қалмайды. Құдай демегеннің өзінде де бумеранг заңдылықтар деген заңдылықтар бар ғой, бәрібір де адам. Иә. Қалай болғанда да. Иә. Бұл осындай бір ойға негіздейтін сияқты деп ойлаймыз. Иә. Осы жерде Абайдың бір ебалеусалықтар одан да қарауға да болады расында да, иә? Бір-бір жайдақ сөз ретінде де қарау болады. Рас шығармашылықта бәрібірден ебалеусалықтар одан да адамның бағана да айтып отырмыз. Төменгі тағаны жоғарғы нүктесіне дейінгі аралықтағы адам жүріп өтеді ғой, ол лифтімен түскен жоқ қой. Адам белгілі биіктікке сол өз аяғымен өз таяғымен шығып жүріп өтеді ғой. Сондықтан Абайдың қалай болғанда ең биік 38 деп бағана біз айтып өткенбіз. Енді менің жерде осы күмән келтіріп отқандағы мәселе сенім мәселесі. Осы біз сенім деген нәрсенің өзін, енді Абайдың өзі осы қара сөзін демдеп көрейікші. Әуелі иман парыз, иман бар адамға ғибадат парыз деп белгілі бір парыз ұғымдарын нақтайтыны бар ғой. Сонда мысалы біз мына сендік деген нәрсеге шынымен біз сенбейтін секілдіміз. Себебі мына біз өзі мысалы әуелде шағадатқа тіл сындырамыз ғой, міне ля иляха илля алла мұхаммед расулла деп айт деді, айттық бітті. Сосын жаңағы өлім өлетінен қақ, қияметте тірілетінен қақ деген секілді, періштелерге құран қақ, алла қақ деген секілді нәрселерге нандық. Осымен бітті ме? Сонда сіз осыны адамға түсіндіру үшін бірер рахмет керек. Сонда бірер рахметтің ішінде адам иманды болып кетті ме? Немене болып кетті? Мәселенің барлығы сол сенімде. Сенім дұрыс болмағаннан кейін ғибадат дұрыс болмайды ғой. Әуелі сенімнің өзі, ғибадаттың өзі сол сенімді жаңа иманды көрсетіп тұратын шарт емес. Бізде ең қателігінің өзі не деп отыр? Бізде иманды адам дегеніміз орастағы адам, иманды адам намаз оқыған адам, иманды адам қажылыққа барған адам. Иманды адам деген иманның шартына сенген адам. Ал бұл бар жоған тағат қана, ғибадат қана. Ал ғибадат еш уақытта иман болып есептелмейді. Ал иманды бекітіп тұру үшін тағат ғибадат керек емес пе? Біз тағат ғибадат иман деп шаталасып отырмыз. Сонда мына сенім мәселесін үлкен істің басында ретін танымақтық. Иман білмес тағатты қабыл демен дейді ғой Абайдың өзі. Сонда мына сенімде үлкен бізде гәп бар секілді. Онда ол сенім қай сенім болуы мүмкін? Өзі не сенім ол? Ғылым ба, немене ол сенім? Енді бұл жерде қарайтын болсақ, сенім мәселесіне тоқталдыңыздар. Енді бұл жерде Абайдың да өзі қара сөздерінде айтады. Жалпы сенімнің екі түрі, иманның екі түрі бар дейді. Тахриди және яхини дейді. Тахриди дегеніміз біреудің молданың айтқан немесе үлкеннің айтқаны арқылы сену. Және бұл дінде де бар нәрсе, ол өте бір әлсіз иманның түрі болып саналады. Ал яхини деген нәрсе ол адамның өз еңбегімен, ғылыммен, көңіл көзі жетіп, ақылы жетіп
қабылдаған дінді бұл яқын иман деп айтады. Абайдың айтады бір, бұған дінді қабылдаған бойымас буын керек дейді. Бір өлтірем десе де айнымайтын көңіл керек дейді. Енді бір қызық жаңа сіз өзіңіз айттыңыз, Абайдың өзі 38-ші қара сөзінде айтады. Жаңағы ғибадаттардың өзі бір күзетші дейді. Мысалы, елестей қарапайым мысал, бір жерде бір бағалы зат бар, алтын бар деп айтайық, бір бөлмеде. Ол алтын дегеніміз иман, ол иманды күзететін нәрсе. Ал намаз ораза. Сол иманның өздігі не нәрсе сол? Сенім мәселесі содан шығып тұр ғой. Иә. Сол не нәрсе болып отыр? Бұл жерде енді әр діннің өзінің несі бар ғой. Иманға сай өзінің шарттары бар. Сондықтан бұл жерде енді Абай бәрібір де исламға тән қарап отыр. Мысалы, атеист үшін ол ғылымға да сенім. Дұрыс қой. Иә, иә. Ол да сенім қой. Ол да дін. Ол да сенім. Атеист үшін адамзаттың жаратылуы, жаңағы дүниенің пайда болуы кездейсоқтан жаңағы неден барып, үлкен жарылыстан, үлкен жарылыстан барып пайда болды дейміз. Ал енді мысалы, неге салсақ, енді осы үлкен жарылыс түбі қайтадан айналып сол үлкен жарылысқа барып, жаңағы қарын күргі қара құрдымға сіңіп жоғалады дейміз ғой енді заман. Бәрібір бәрінің де соңы бар. Бәрінің де ақыры бар. Бірақ сол кезде енді жаңағы өлім барда қорлық жоқ деп Абайдың өзі айтқандай, осы өмірдегі істеген ісіңнің барлығы кім екендігіңнің қоятын нүкте өлім ғой енді. Ең соңғы нүкте өлім. Бұл жерде енді Абай бәрібір де исламдық немен түсінікпен келіп отырғандықтан бұны бәрібір де сол исламдық түсініктегі иманмен талдау керек шығар. Әуел сол енді Исаға өте дұрыс айтып отыр. Барда енді қара сөздің жаңағы соңғы градациясына қарайтын болсақ, Абай бүйтіп айтады ғой, жаңағы не ғылымы жоқ дейді, не ақылы жоқ, не ғылымы жоқ бола тұра дейді, өзімдікін жөн қыламын деп. Бұл біз қазіргі де керек ғылым. Бұл негізі ғылым деген нәрсе, Шәкәрім бұл ойды Шәкәрім жалғайды, ғылымсыз адам айуан дейді. Біз қазір кезде осы түсінікті өте бекем қабылдау керек, өйткені ғылымы жоқ адамды айуан деген бұл жағдайда қатайтып отқан сияқты болуы мүмкін, бірақ шын мәнісінде болмысын өлетмес өте дұрыс сөз. Яғни бізде неге мысалы қазіргі кезде социумда белгілі бір адамдар беделге ие, нақты ғалым иесі емес, неліктен әр нәрсенің дұрыс бағасы берілмейді? Мысалы, ана жоғында бір қызық бір шу сияқты болды. Енді бір біз қарап отырамыз мысалдарға. Мысалы, ана жолы бір қазір бәрі шоу деп жүр, шоу заман. Мысалы, кімнің кеші болды? Жаңағы Жұлдызды айқас деген қазір белгілі бір әнші Мейірбек Беспаевтың конкурсы болды. Сонда оны жеңіліп қалған кезде бір жаңағы қатысушының айтқаны бар. Бұған Тоқтар Серіков қалай ақыл айта алады дейді мысалы. Өзінің кеше көршінің қызы деп ән айтып жүрген кісі. Немесе андай бұларды қарайтын болсақ, бізде шын мәнісінде көп нәрсеге баға берген кезде ғылымдық пайдалылық тұрғысынан қаралмайды. Басқа бір элементтер бар, дарақылы элементі бар. Абай оны өте мықты басып айтып отыр. Иман дегеннің өзі түбінде бұл ғылым. Ғылым иманды табу үшін де ғылым керек. Бұл жаңа сырт білім емес, батын ішкі ілім керек. Бұл жерде осы жерде жаңағы ненің өзінде айтады ғой, адамды жаратқан соң Алла әуелі өзінің деміненен үрледі дейді адамға. Яғни Алланы тану. Алланы тану дегеніміз, Алла мысалы енді былайша айтқан кезде өзің, адамның өзі, ішкі дүниеңдегі болмысың, ішкі дүниедегі қайшыласып жатқан қаншама ойлар, сұрақтар, осының бәріне жауап іздеу, осының соңынан түсу, Алланы іздеу. Осыны иман дейтін шығар деп. Мысалы енді әркім әртүрлі сенуі мүмкін. Менің ойымша. Ары қарай енді сөзімізді жалғайық, сосын кейін әуелі мына қара сөздің аяғына шығып алайық, сосын бірақ ойымызды айтайық. Кімдегі ақиретте дүниеде қор болмайын десе, білмек керек, еш адамның көңілінде екі қуаныш бірдей болмайды, екі құмарлық бірдей болмайды, екі қорқыныш, екі қайғы оларда бірдей болмайды. Мұнда екі нәрсені бірдей болады деп айтуға мүмкін емес. Олай болғанда қай адамның көңілінде дүние қайғысы, дүние қуанышы, ақирет қайғысынан, ақирет қуанышынан артық болса мұсылман емес. Енді ойлап қарай бер, біздің қазақта мұсылман екен. Егер де екі нәрсе кез болса, бір ақиретте керекті, бірі осы дүниеге керекті, бір наса бір тимейтұғын болса, сонда біреу ақиретте керектіні алмай, екінші бір кез келгенде алармын деп, жоқ, егер кез болмайтұғын болса, кейін Құдай өзі кеңшілікпен кешіреді дағы. Мына кезі келіп тұрғанда мұны жіберіп болмас деп дүниеге керектіні алса, енді ол кісі жанын берсе, ақиретте дүниеге сатқаным жоқ деп нануға бола ма? Адам баласының адам баласына
баласынын бәрі дос, не үшін десең, дүниеде жүргенде туысың, өсің, тойың, ашуың, қайғың, қазаң, дене бітің, шыққан жерің, бармақ жерің бәрі бірдей. Ахиретке қарай өлуің, көрге кіруің, шіруің, көрде мақшарда сұралуың бәрі бірдей. Екі дүниенің қайғысына, пәлесіне қауіпің, екі дүниенің жақсылығына рахатың бәрі бірдей екен. Бес күндік өмірің бар ма, жоқ па? Бір-біріңе қонақ екенсің, өзің дүниеге де қонақ екенсің, біреудің bilgendiğinde bilmestiğin talastır bir ödün bağına malın kündesti kılıp ya körse qızar körse qızarlıq kılıp köz alar alar tısbaq layıq ba dilüdü qudaydan tilemey pendeden tilep öz betingmen eñbeğin jandır demey pälençeynikine ber demey ol qudayğa aytarlıq söz be quday birew üşin birewge jabır quluğa ne layıq bar eki awız sözdiñ basın qosarlıq ne aqılı ne qılamı joq bola tıra özimdiki jön qılamın dep qor oy tañıray dep talasa bergeniñ ne söz onıñ nesi adam be osı jerde Azamattar anglasanglar bir dünyaya gelgende abay bulut berip çıkıp ketti. Mine jerde adam balasının bäri dos degen sözü ayrıqça toqtalatın söz osı jerde. Osı qara sözün negizgi kulti osı, kilti osı. Sebebi adamdıktan biigden joq. Biz abaydın özünün dünyasında adamzattın bärin süy bawırım dep ugımı. Егер біз неге не үшін десең деді дүниеде жүрген туың өсің тыың ішкімнен ішкім артық емес айырмашылығы қайғы қазаң дене бітің шыққан жерің бармақ жерің біреуден тіпті бәрі бірдей процестің бәрі бірдей адам үшін сонда Homo sapiens деп тұр ғой иә ең бастысы сонда қарап отырсақ бергі бір ортодоксиялық шеңберден шыққан ғылыми эмпиризмде тұрған біз абайдың негізгі логикалық санасын көріп отырмыз осы жерде адам баласына бәрі дос Адамды дос қылудың өзі бір ілімгерлік ұғымын көріп отырмыз. Осы жерге тоқталсақ. Қалай болғанда да. Мен шындап келгенде осы жерге шығарып алғым келіп отыр сіздерді. Не айтқан боласыздар? Адамдықтан үлкен дін жоқ дегенге. Енді жаңағының барлығы адамдық дегенге келіп отыр. Енді адамның бәрі дос деп айтып отыр. Бұл Абайдың жаңағы махаббатпен жатқан адамзатты сен де сүй. Соларнан жанатты деген өлеңдерінде ойына жалғастырады. Енді бұл мәселеге неге келдік? Қазір заманда біз келіп қалдық. Өйткені үлкен бір проблема бар қазіргі кездегі заманға қарайтын болсақ. Мысалы, қазіргі кезде экологиялық проблема алдымыздан шығып отыр. Оны бәріміз білеміз, иә? Мысалы, қазіргі кездегі мына үлкен мемлекеттің амбициялардың соғысы, қазір мысалы Қытай мен жаңағы ақш арасында үлкен билік не, соғыс болып жатыр, болып сауда соғыс болып жатыр дейді және соған кездегі мына 2018 жылға қатыспесем ақштың мына экологиялық сақтау құжатының хартиясынан шығып кетті Париж келісімінен. Осыған қарайтын болса, қазіргі кезде мына ұлттық болып жарысу, бір-бірімен санасу емес, адамдықтың бір ойға, бір ниетке, адамдық ойға келуі өте қажет дүние. Өйткені қазір бұндай үлкен экономикалық шайқастардың негізінде үлкен экологиялық үлкен апат келіп жатыр. Сол парникалық газдардың бөлінуі, соған кезде мына жер ғаламшардың 1,5 градусқа жылуы, мұздықтардың еруі. Бұдан үшінші жануарлар дүниесінің фаунасының үлкен нұсқан келуі, үшінші әлемнің елдерінде құрғақшылықтың пайда болуы, адамдардың өмір сүру сапасының төмендеуі, осының барлығы ұлттық мүдде емес, рулық біздің ары кетіп рулық мүдде емес, туыстық мүдде емес, адамдық мүддеге келуіміз қазіргі біздің әлемдегі глобалдық аман қалыбымыздың бір кепілі. Бүгінгі күн үшін иман осы дейсің ғой. Бұл иман осы. Енді біз қазір мысалы мынандай бір ой бар, бір қызығы мен таңғаламын, әлеуметтік желілерде бір ұлтқа байланысты нәрсе айтыла қалса адамдар айтады ой сен жиырма жасыда өмір сүресің адамдар марста өмір сүріп жатыр неме қиялдап отырсың дейді бұл негізі өте қате түсінік ғылыми өйткені қазір қанша айтсақ та марста өмір сүру мүмкін емес бұл 1% ғалымда бұған кепілдік бере алмайды өйткені адам марста өмір сүру үшін қайтадан эволюция қайтадан жасалады адам ауамен дем алмайтын болу керек бізде бір ғана нәрсе бар басты ғана бір лозунг бар ол we don't have plan b дейді бізде б планетасы жоқ жалғыз ғана планета ол жер ал егер осы біз ары қарай ұрпағымыз өмір сүрсін десек ары қарай да бір жерде адам ғұмыр сүрсін десек достық бір дос философиясына келуіміз керек осыған келдіре аламыз бүгінгінің иманы осы болу керек дейсің ғой иә мынау уақыттың өзі соған алып келіп отыр ғой қалай болғанда да енді біз адамзаттың өзін қарап көрейік та абайдың өзі біз мына бағанада айтып отырмыз абайдың өзі кемеңгер дегендің өзін бір үлкен пұт қылудың түкте керегі жоқ адамның ақыл ойы өзінің оқыған көрген білген түйсінген сезімінің негізінде абайдың қолынан жетпеген ақпарат көп рас қой абай бүгінгі замандағы ғылыми технологияның мынанша ұшан динамикасы мынандай қатты жылдамдықпен дамып баратқанын көрген де жоқ сондықтан қалай болғанда да диалектикалық өмірдің дамуын біз негізгі шарт ретінде алатын болсақ қалай болғанда да бүгінгі
İman meselesinde özgürün aydanılık. Dırs. Kısılık meselesi de aydanılık. Sonunda mesela jatpa, adamzatta kuday deyitin boladın basak, biz bir nersen tüsünümüz gerek. Eğer hazır jer üstünde 10 oğ atılıp jatadın basak, sonu 9'u dindirdin bir dindin bir dinge jeke menşikti balonun kesirden bolup atkan şarwa. Mesela eşi vaqta İslam Hristiyandı moyındamaydı, Hristiyan Buddanı moyındamaydı degen sekilti şarwa. Ötkeni jeke menşik kudayga talasu o bugün osu jagdayatka alıp keldi. Demek adamzatta kudayga apara ala ma bul jol, menşik apara almaydı. Qalay bolgonda da. Al sonunda Abaydın жаңадан бір прагматикалық жол көрсетіп отыр ол Абай адам адамға дос деген адамдықтан үлкен атақ жоқ адамдықтан үлкен дін жоқ дегенге алып келіп отыр. Түбі адамгерлік адамзаттың мәмілегерлік жасайтын жүрегіндегі жеке декларацияға қол қоятын жағдайы осы болу керек деп есептеймін. Себебі өзі шындап келгенде біз бір осы жағдайға қарасақ жаңа діннен келетін өзінің жеке құндылықтарына қарап отыратын болсақ сен анадан көр сен артық сенің жолың тура. Сен әлде қайда жұмаққа кірсің, ана тозы қауіп кетті деген секілді нәсілділік, таптық бір жіктелімдерді салып отырады. Ал керек болса, осы өмірдің өзі қарап отыратын болсақ, өмір дегеніміз ешқашан, жаңағы біз айтамыз ғой, өмір деген күрес, өмір деген бәйге, интернет ішінде айтып отырмыз. Өмір деген жаңағы әлсіз болсаң күшті, әлсізді жеп қояды деген секілді сыңайдағы болғанмын. Шындап келгенде адамдықтың өзінің жеке категориясымен қарасақ, өмір деген күрес демес, талас демес, тартыс демес, өмір деген мәмілегерлік келісім шарт екендігін ұғынамыз. Әсіресе өмір деген өз жүрегіңмен шарт қатыру керек екендігін. Осы сен тура сенің қиналған жаныңда ана адам да қиналады деген ұғымға келу. Қалай болғанда да Абай осы ұғымдарды көтеріп отқан біз бұл көріп отырмыз бұл жерде. Ана адам адам баласына бәрі дос деген ұғымға. Егер айтарларыңыз бар ма? Сөз қосарлайтын болсаңыздар. Бұл жерде енді жаңағы кімнің ақ ниеттің айтып отырған сөзі өте осы недегі Абайдың осы бір осы сөзін жаңағы осы қара сөзіндегі адам баласына адамның бәрі дос деген сөзді жақсы ашып отырау дейміз да деп есептеймін. Біз мысалы енді жердің бетінде отырған соң бізде ортақ тағдыр. Бізде ортақ тағдыр бар. Бүкіл адамзатта ортақ тағдыр. Яғни ортақ иман болу керек. Ол иман осы болашақтың амандығы, адамзаттың өміршеңдігі ары қарай. Сондықтан ол адамзат бар болса жаңағы кез келген дініңіз әрі қарай өмір сүре береді. Адамзат жоқ болса ол да жоқ. Сондықтан бұл жерде бірлікке келу керек деп сұрақ ниеттің сөзіне қосыламын. Егер біз Үндістандағы иудаизмдегі ұстанып жүрген белгілі бір топтағы адамдарға Ганг өзеніне шомылуға барады, оларда рухани катарсис Гангаға түсіп, өйткені күнәні тазартып кетеді. Ол өз шындығы үшін солай. Ал жаңағы мұсылмандағы бір дүниеге қарасақ, біз қағба оны катарсисі, яғни оны күнәден тазартатын. Бірақ осы жерде егер діндік тұрғыдан қарайтын болса осыда, онда үндістікі, иудаизмнің шарттарымен қарасақ оныкі дұрыс. Мұсылман қағидатымен қарасақ оныкі дұрыс. Ана мұсылман қағидатындағы адам ананы кінәлауы мүмкін. Жоқ, тазарудың жалғыз ақ шарты болу, ол қажылық деп айтуы мүмкін. Бірақ бұл жерде біз адамшылыққа салып, сенімнің өзі ғана дін деп қарайтын болсақ, екеуінікі де дұрыс деп есептейміз. Себебі екеуі де тазармаққа бет алып бара жатқан. Әйтеуір ол суға шомыла ма, тас айлана ма, мәселе емес. Мәселе сенімде ғана, тазармаққа деген. Сондықтан адамдықта осы призмалардың бәрін үстінен биіктеп қарай алатын жаңа біз бір нені көреміз, модельді көреміз. Сондықтан Абайдың айтып отқандағы моделінің өзі адамдық моделі, адамдықтан артық биіктігі жоқ. Жаңа адам деген адам атын бар, адам қылмас халқым бар деп Абайдың өзінен алғанмен де шындығында ең жоғарғы ұғым адам деп есептейміз. Адамдықтан сұлулық, адамдықтан артық дегдарлық жоқ деп есептейміз. Өстіп пікір бөлісіп еркін ой айтқандарыңызға азаматтық алғысымды білдіремін. Келгендеріңізге көп көп рахмет. Құрметті көрермен қауым, осымен біз 34-ші сөздің де аяғына жеткен жайымыз бар. Аман есен болыңыздар.